Молодая, Молодец. зелена, не теряем время, мы ночью протекаем просто. Да, просто. Атың кім? Кәусар. Саған приз беремін мен саған бүгін. 10 000 теңге берші, родной. 10 000 теңге ақша берші, бәрі, братан. 10 000 теңге берші, пожалуйста. Сенде ақша бар. Сен бизнесменсің ғой, көрініп тұр ғой сен. Сен ақша көп, просто сен шығармайсың, все. Так. Енді мына кішкентай баламызды орнымызға отыратын кез келді. Так, жақын тұрамыз, жақын тұрамыз, жақын тұрамыз, жақын тұрамыз, жақын тұрамыз, жақын тұрамыз. Сен барсың ғой осы жерде. Келсей, родной, мына жаққа тұрсай. Құда баласың ғой сен, тұрсай. Ойынға келген істеші. Сол үшін шығып аласың ба? Шығып алыңыз. Так, енді сіздерге беретін тапсырма. Ойбай, сұрақ жауап жасамаймыз. Не қыламыз? Кеш, Кәусар, менің қасыма тұршы сен. Ойбай, сонша ұрысқаның не құрсын, бала ғой кішкентай. Құрметті қонақтар, біздің бүгін теңес ұлдарыңыз бен және де әсем қыздарыңыздың, айтпақшы, ана екі жігіт жолдас пен қыз жолдасын, жігіт жолдастың бағын жағып жіберейікші. Жігіт жолдас, кеш, ботам, айналайын, сен кім, сен қай хайуан бағана ойыннан шығарып жүрген сен? А, келе ғой ортаға, құдай бере саған. Атың кім еді? Ой, қой, қой, қой. Откроешь глаз, что за страсть? Подхожу к тебе немедленно со словом «здрасте». Ты такая милая, ты такая красивая, слов нет просто. Рахмет. Мына қыздың қасында тұрсаң, энергия аласың. Так, сіздерге беретін тапсырма: сіздер билемейсіздер, потому что биден мына біздің Полчан бауырымыздан басқа, сосын біздің жаңағы әпкемізден басқа ешкім артық билемейді екен, көрдік оны. Айтпақшы, сен де күшті билейсің. Сен просто өзіміздің болғаннан кейін сені алып тастады. Сен енді ренжіме, басына ұшып кеткен адамсың. 10 000 теңге шығаршы, 10 000 теңге шығаршы, давай, болды, давай, 10 000 теңге шығар. Каспи ма, қалай? Халықтан. Давай, Каспи, Каспи, 10 000 теңге алып кет, 10 000 теңге алып кет, сосын ойынға ойнамайсың. 10 000 теңге, давай, бірдеңе обналичивать ет. Жігіт жолдастар, 10 000 теңге төлейсің и ойынға қатыспайсың. Әдемі емес па? Өз үшін зато 10 000 теңге бер де, ойынға қатыспа деген ойын бұл деген. Сіздерге беретін тапсырма: сіздер билемейсіздер, экранмен жұмыс істейміз. Экранда қандай әріп шығады, сол әріпке байланысты біз өлең айтып жарысамыз. Примерно былай: бірінші әріп көрсетші, әкеш. Жігіт жолдас, отыра берші, ботамыз, спокойно отыра берші. Саған зеленый цвет любой жерде. Сенде ақша жоқ қой, болды, екі адам болды. Мына 10 000 теңгені құдалар жақта бұйырсын, құрсын, не ол. Итак, бірінші әріп тұршы, мысалы, адам бастатын. Аспанға қараймын, жұлдыз немесе қатты қиналасыңдар ма? Алтын күн аспан деп ұра беріп жүргенсің, конечно, иә, сондай. Тексерейік әшейін. Қандай өлең? Айгөлек. Айгөлек ау, айгөлек деп айту керек. Аппе? Аспанға қарай Деп менің әнімді айта алсаңыз, иә. Аппе, ойланыңыз. А. Асылым, ғашығым. Асылым, ғашығым, айтшы маған. Так. Анашым, асыл әнім. Анашым, асыл әнім деп негізі жоғары кетеді. Дальше. Ана. Ана сені, молодец. Құда бала не қылды, күлсің, айтсай. Жоқ, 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 апасы, айтпаңыз. Ол әрқайсысы өзі үшін 10 000 теңге неме кесіп беремін үшке. Алтыным мені. Кете бардың, амалым жоқ, қала бердім. Тәте? Арман адастырмай. Молодец. Армандастар қайда? Абзал достар қайда? Айтшы, жаным. Құдай, менің құрдасымсың ба сен? Ойбала, ой. Так, менің құрдастарым шығып жатыр мына жақта. Алтынай. Алманай әлде? Так. Айдахыр. Қалай дейді? Айдахыр. Айдахыр. А, Бека ма? Беканы айтатын ба? Айдахыр. Так. American boy. Америка, молодец, келсеші, красавчик. Тәте? Алматының. Жоқ, жоқ. А, Алматының түндері ай, родной. Айналайын. Сен вообще активный болып жүрсің ғой, ана Кәусардан қай жерің келіп? Ай, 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 ай. Ей, жан, таза алқаштардың әні ғой, молодец өзімнің. Және? Асыл әжем. Молодец, молодец. Аягөзім, қадірлім. Айту керек оны, айту керек. Ә, дей салуға болмайды. Апа? Аңсаған бақытым сияқтанып. Молодец, апа. Ауырмайды жүрек. Ойбай, апа, сізге не жоқ, апа, ойбай. Жаным, апам, вообще күштісіз сіз ше. Примерно осылай, примерно осылай ғой. Ойым-ай, сен бар екенсің ғой. А? Айым бекен ай. Күнім бекен айды сіз айтуыңыз керек еді ғой, наоборот, апа. Жап жастың әні, ауырмайды жүрек деп. Ужас, апа, ужас. Ну, ничего страшного. Так, әріп ауысады. Үшке дейін санаймыз, ойыннан шығамыз. Келістік қой? Главный сыйлықты әкеле маған. Главный сыйлықты біздің Закен анамыздың атынан пылесос емес, термос. Термос. Ана пылесос өзім алып кетемін мен. Жоқ, рас, басын жұлып алсаңдар да, денесін алып кетемін мен. Мынаған, қол, мына сен ұстап отыршы, түрің сондай, альхамдулилля, шын. Так, сен ұстап отырасың. Итак, дайынбыз ба? Бірінші әріп. О, одан басталатын любой ән. Бір, мен айтайық та, үшке дейін санап жатырмын. Бір, екі, үш. Каусарка? Ой, айтайық та бірінші, былай кетесің де. Енді мына кісі адам ғой. О, Каусар? Білмеймін. Отыршы, Каусар, мен сені жаңа көңілім қалды, қарындасым. О, Ол олай түсін. Ол олай түсінбейді неге? О, мына кісіні сразу шығарып жіберші, сразу шығарып жіберші. Апа, рахмет сізге. Жаман көңілім қалып жатыр сіздерден. Ойпырмай, сол қыздай. Қарақат көзің құндыздай. О, Оралымның барында ойна да күл. Білмеймін. Маған күндердің, так, о. О, гитара ән шарықтасын. Бізде новый ән шығып жатыр мына жақта. Өзі шығарып жатыр да, өзі шығарып жатыр. Так, құдаша, Олалай қалай? неге? Жоқ, жаңа қандай өлең айтып едіңіз? Ол сіз ренжімеңіз, сіз өтірік айтып жіберіп жатсыз негізі. Спасибо. Сізге 10 000 теңге жоқ, и термос жоқ. Бара беріңіз, спасибо. Құда бала. Оппа, Gangnam. Ей, міне бәсе, кім айтады деп тұр едім, кім осы әже айта ма деп тұр едім. О, Ол сен емес. Ол сен емес. О, Ойпырмай, сол қыздай. Жаңа кім айтып еді сол өлеңді? Сіз айттыңыз ба? Сол себептен сізді срочно ойыннан шығарып жібереміз. Спасибо, сізге термос жоқ. О, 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 коко чамбо. О, иә, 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 Коко Джамбо. Мына кісінің аферистін қараса, бер. Иә, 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 Коко Джамбо. О, Коко Джамбо. Несі? Ужас. Жақын, жақын тұрамыз, жақын, жақын, жақын тұрамыз. Ей, ана шетте отырғандар. О, Ой, жаным, саған сенгім кел. Ой, жаным, саған сенгім. Менің құрдасым ғой. Құдашаға бер, құдаша, спасибо. Тойдан подарок алдыңыз, главное, Әсеммен денесін тойынан. Осылай бола ма, Әбдіжаппар? Кетші, не деп тұр, не ағыл дейді. Құрсын, осылай бола ма дейсің. Несі мақал айтып жатқан, несі бері қарай келіп тұрсаңыздаршы. Осылай бола ма? Ішім ауырғанда мына жер болмайды ғой ол. Опмай, опмай. Опмай, опмай, мыналарың қайтеді? Сенікі қандай еді? Оппа, Gang. БөлекСің сен. О, Оралыңның барында ойнады. Осыны кім айтты жаңа? Конечно, конечно. Сізді уже ойын жарамайсыз. О боже, какой мужчина. Мынау маған қарап айтып тұр ғой, о боже, какой мужчина дейді. Маған деген желаниясы ашылып жатыр. 30-дан асып барамын. Молодец. Сен ылғи ішетіндердің әнін айтып жатрсың, сен молодец. Тойдан кейін екеуміз отырамыз. Кетті лақты ол тыңдамайды би. Не қыл дейді? Кетті лақты ол тыңдамайды. Кетті лақты, жоқ, кетті лақтыны алып тастай. Ол қыз, ол Жоқ, кетті лақты ол тыңдамайды. Неге би? үстіне би сұрайды, неге ол қыз, Осының бәрін алып таста да, ол қызды қалдыршы. Ол қыз. Болды ғой. Қалған әндер өздерің құрбаңдар. Ойбай, мына жақтан алып келатсыз ғой бүйтіп. Теміртау, ар жақ, Ақтау жақтан келатсыз. Ау, Қарақат көзі сол. Ойпырмай, сол қыздай, қарақат көз деген әнді бағана басында кетіп қалған. Әже, сіздің өзіңіз жүрегіңіз ауырып тұрған. О, какая женщина. Апа, ол негізі «Ах, какая женщина» еді ғой. Соны ұялмай қызарамай, о деп мен ауырмай жүректен қорқып едім сіздің. От, от жанады. Молодец. Мына бала кім? Қалай? Туысың болды. Уже төрт бес адам ұшып кетті одан. Әшейін о ғой, былай қарап отырсаң. А, келесі әріп. Келесі әріп, келесі әріп. Шығар, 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 шығар. Б. Б деген оңай. Бір, екі, үш, Б. Барып тамағың ішіп отыра берші, бұта. Барып тамағың ішіп отыра берсін, не қыласың? Б. Дегеннен кейін уже мен уже сізді шығарып жіберемін, спасибо. Рахмет сізге, подарка жоқ. Дальше. Бақыттың жалында бір күнде. Не қыл дейді? Сондай өлең бар ма? Қалай дедің? Бақыттың деген өлең бар еді. Сен ойланып маған ватсапқа жазып жібер, иә? Мына сізге рахмет, орныңызға барыңыз. Б. Бауырларым, жақындар. Ей, құдашаға шапалақ ұрайықшы. Осындай әндерді айту керек қой, адам деген аузын шығарып. Бал дәурен, бақытты ән. Кім айтты орамал таққандар өлең айта алмайды деп? Адам нервісіне тиіп. Сен бөлексің. Бамбалейло! Бамба. Мына 10 мыңға тағы бір 40 мың қосып, мынаны емдетіп аламыз ау. Б. Бақыттымын өзіңмен. Ондай ән бар. Бара алмадым. Әй, құрдас, құрдассың ғой сен. Baby, baby, baby. Дұрыс қой, baby, baby, так. Бөлексің. Жаным, бөлексің. Б. Түріңді өтірік істемеші. Жоқ, бұндай берме бұған. Бұндайға мынандай берші, мынандай берші. Ма, кредитің жоқ па еді? Мына осыны ал да, вообще көзге көрінбе. Так, кеттік ал. Бара, бара, бара. Бере, бере, бере. Молодец. Құда бол, Әсемнің бауырлары, братишкалары молодец екен. Б. Балауса қыз едің бір кезде, шашың ақ бантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көзіңе ойланам. Уже кетіп қалыпты уже. Қошемет ұрып қойыңыздар, құрметті қонақтар. Так. Итак, келесі әріп. Келесі әріп. С. Сыңның тың сың. Сондай өлең айтса, көресің, еще құдаша айтса. С. Сағыныш сазы сенеді. Поддержка құдашаға. С. Сағындым анашымды, сағындым әкешімді. Неге, не өт негізі? Әкеші мен анасын сағынып жатыр екен. С. Солнечные блики, рассветы и туман. Сен бергеш бері. Немене, Андрейді қалай дейсің? Солнечные блики, рассветы и туман. Так, С. Сүйемін сені, басқаны қаламадым, жүрегімді өтінем, алдам. Базар жоқ, молодец, слушай. С. Сені сүйем. Саған ешкім ұнамайды. С. Сен, сен, сен. С. Сен ешкімге бермеймін. Кет бір сен, бұл подарок алған бұған керек емес. С. Сүйгенің қайда? Сүйгеніме басыңды. С. Сәулем, сәулем, сәулемсің, басымдағы бәле. До айтса, ана жерге кайфовать етіп жатыр қой. Ужас. Ана бала маған желаниесі кетіп жатыр мысалға. Жақын тұрыңыздар. Так, келесі әріп, келесі әріп. Ә, ойбай, әдан оңай ғой. Әулем, әулем, әулемсің, әй басымдағы ә. Әке, мен сені. Ол ана, ол ана. Ана ғой негізі. Бірақ әкені де апару керек қой. Неге Меккеге? Ә. Әтіргүллер бірдеңе бар еді. А, ой, әтіргүл деген ән бар ғой, ә? Сол бар дедің. Айғайламай айтшы, айғайламай. Айғайлайсың ба, тартып жіберемін. Ә де. Білмеймін. Сен жоқсың. Сені мен кешірмеймін. Отыр бар. Ә. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған, сен бердің. Әлі бітті ғой, не болды, белгісі өтті. Ә. Әлди, әлди, ақ бөпем. Ұйықтай қойшы, жат бөпем. Ә. Әке, әке, әке. Неге түрің қысылып кетті бұлай? Ә. Әлия. Ә, рас қой, бар ғой. Не дей салды ғой. Әсем әнім сырлайды деген өлең. Сен вообще мына баланың әніне риза боламын ше. Аузы, аузының ішіне тек қазақи әндер шығып жатыр ғой. Мен риза боламын бұндай балаларға ше. Ә, жақын тұрамыз, жақын тұрамыз. Негізі сіздің ұтқаныңызды қалап отырмын, термісті. Е, ана екінші орынға ананы әкеліңдер маған, ана әкеліңдер. Түсті ана мен деген кәдімгі мен өзім орны. Әкел ана. Сіз кейін айтамын не үшін екенін. Ксиша, не істеп жүрсің? Мынау екеуі негізі комплект еді ғой, ә? Мына ұстап отыршы, балжан. Келесі әріп. Келесі Т. Тәте, мен сені Меккеге апарамын. Тәте. Ақшың так, Т. Тойың тойға ұласын, салған әнің құрасын, әнін берсін Сәкеннің, әнін берсін Күләштің, туысқандар ай. Толқыным. Бар ғой сондай толқын. Тұр қарай деген бар ғой, біз кім жоққа шығарып жатыр. Т. Той үстінде тәтті үндер, тәтті үндер. Молодец, иә, мына палчаның әйелі ғой, молодец. Тәтті, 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 тәтті. Күштісің сен ше, мен риза боламын. Конечно, білмейсің, бар ғой. Қарындасыма бір мынандай бір подарка берейік. Кім, ботам? Күләш. Ерекше қонақ деген. Так, дальше. Таптым ау сені жүрегім. А, көке, кел. Өзімен өзі жүр ғой ана сыртында. Дальше. Таңертеңнен бір сұлу қыз суға келеді. Хо-хо! Суға келеді. Хо-хо! Суға келе. Молодецсің сен. Сені ертең. Сіз негізі қайда отырып едіңіз өзіңіз? Отырыңызшы, пожалуйста, өтініш, пожалуйста, өтініш. Мен жалғастырмаймын ойынды. Отырыңызшы. Отырыңызшы, пожалуйста. Серьезно, мен сіздің мына кісіге поддержка беріп жатырсыз. Танымайсыз ба? А, танымайсыз ба? Танымасаңыз, неге оған ала көзімен қарап тұрсыз? Так. Келесі әріп. Келесі әріп. Ö. Өгей әкем, өгей әкем, сенен қорлық көргем. Апа, не бір жаққа асығып отырсыз ба, апа? Бір жаққа асығып отырсыз ба? Е, не істейік енді, ойын ойнатайық та енді, апа. Енді ол той емес, не қылдық енді, 11 отырса. Ö. Өмір ай, өмір ағын судай, өмір ай шіркін. Жоқ, рас ондай бар. Ö. Өмір өзен ағады. Өмірлеріңіз бөлек, иә, бірдей, иә? Ö. Өзіңнен арыстың бойында таныстым. Өкініш. Неге бәрің өлім мен өмірдің арасы, бәрі? Бір андай бір новый өлең айтсаңдаршы, сен айтшы. Нені? Өден басталатын уағыз айтшы, ө. Өден басталатын. Ө. Өмір ай. Кетші, бар, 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 бар. Ба, қорқып ем. Сен айтасың. Білесің ба? Ау. Подарка. Бере сал ана қолымдағын, мә. Осыны алдым, мә, родной. Мәсе. Так, ө. Өмір, өмір, өмір деген деген. Неге ө десе бәрін қайғылы ән айтып кеттіңдер, қайғырып. Уже жылағым келіп кетті мен. Келесі әріп. Қ. Қөмір, өмір, қөмір деген. Қ. Қызғалтағым, өмірімнің мәні сен, қызғалтағым. Шынымен сондай ән бар ма? А? Өзімді официально тупой деп жариялаймын. Қ. Қош бол, жанарым. Қош бол, жанарым. Дұрыс. Қош бол енді мектебіме. Екеуің екі түрлі адаммен қоштасасыңдар негізі, иә? Қ. Қызым менің. Немене? Мә, қызың жайлы сосын айтасың, иә? Қ. Құлыншағым, қарайсың мөлдіреген көзіңе. Молодецсің сен. Сен бөлексің, ей. Жақын, жақын тұрыңыздар. Так, кешью тобымен Заттыбек. Так, келесі әріп қарап жібереміз. Н. Назал өрек, назал өрек, Н. Кішкене ойланып ал. Ана жақтан бастайын ба? Иә. Жүріңіз. Енді өз жақтан бастап деп тұр ғой енді, өзі айтып тұр ғой, мен желание худаши желание. Ана жақтан бастайын ба қайтып? Ау. Айта берейін ба? Конечно, айта бересің сен. Нурикама. Ай, сен! Әй, бөлегең, мынау, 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 өлтіресің сен. Сен бөлексің. На. Назлы гүлім, назлы гүлім. Нозли гүлім, нозли. На. На-ра-на-на, на. Анау, сезім сиқырлы шапағатты, соның алдында бар на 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 деген. Сен мына тұрды мен кәдімгі ф болса фататита фататита деп ұрайын деп тұрсың ғой сен. Ұрып жібереді, таңғалмаймын мен. Құдаша, сіз уже менің көңілімді қалдырып жатсыз. Нағашылар, аналардың бірге туған бауырысың, нағаш. Бәрін алып тастап, нағашы деңізші. Нағашы. Болды ғой. Ол зачем лишний уақыт терять етіп оған. Келесі әріп. Келесі әріп. Ш. Ай, шешеңнің, ай, шешеңнің, ай, шешеңнің ағасы болады саған нағашы. Ш. Шудың бойында. Ай, шудың бойында ш. Ойбай. Шынар ау деп шақырсам. Шықпа үйімнен ш. Шымкенттің салқын сырасы. Ш. Спасибо. Бағана жолдасыңызға мен подарка бергем, айналайын, ботам, подарка берген, менен подарок сұрамаңдар. Все. Кім боласыз? Денеске? Достары. Достарының жұбайысыз. Достарының жұбайысы. Сен? Қалай? Түп нағашы. Түп нағашы. Сіз? Сенің туған ағаң. Білемін ғой, мынандайыңыз бар ғой. Жоқ, значокты айтамын, мынандайыңыз бар ғой деп. Келесі әріп. М. 1, 2, 3, М. Мама. Не болды? Қайрат Нұртасының өлеңі. М. Махаббат деген қандай да, қарасаң көзің талмай. М. Мамау, әлпештеп өсірген. Мамау, аялап өсірген ғой негізі. Келесі әріп. Ф. Ф келді айтпақшы. Ф. Фа фа Фарида деген. Келін болсаң ауылға, жаным фа фа. Фарида. Сиыр сауық үшін түту. Сенің ойыныңда. Ф. Пататита, пататита. Осы Қайрат Нұртас жарады негізі, ерке бала ғой негізі. Фататитасы несі қыздың? Ф. Сізді мен жіберейін үйіңізге, жолдасыңызға. Келіңіздер, келіңіздер. Итак, Әсем против Тенес. Қайдағы Тенестің туысы емессің бе сен? Сен Тенес против Әсем. Қарама-қарсы тұрыңыздар. Термос кімге бұйырады? Так, мына ортаға қойшы, ана кішкене ненің буы кете берсін былай. Также фигура жағынан саған мынау келіп тұр ғой. Мынау сіздікі ғой. Бірімізге келіңіздер, жақын, жақын, жақын. Келесі әріп, Е. Ертегілер, ертегілер. Мынау бар ғой, жұмыс істемейді мынау. Мына күні бойы өлең тыңдайды десең таңғалмаймын мен. Құдаша, берілмеңіз. Елім-ай, елім-ай деген өлең. Өтірік айтпайсың. Құдағай, құдаша, өтірік айтпаңыз. Мен қазір есептеймін ше, сіз құдаша деп есептеймін. Ну ладно, бір рет көзім жұмай. Елім-ай деген бар шығар бір рет. Но ондай өлең негізі жоқ. Келесі әріп. Ж. Жерім-ай, жерім-ай ма? Ж. Жазира. Жасыл жіппен. Жасыл жіптен, так. Ж. Жаным, сен болмасаң мен осындай болар ма? Пожалуйста, пожалуйста. Тұрдышы, неге осы балаға келген кезде бәрі шапалақ ұрады да, мына кісі бір бейшара ұқсатып біреу шапалақ ұрсаңыздаршы. Келесі әріп. К. Сенің тоқтаған жерің осы жер ғой. А? Көк өріктей сабағы көгеріппін, Оралымның барында ойнада. Ойламаған. Келін түссе ауылға. Жоқ, келін түссе салты ғой, бұрынғының ғой ол. Сол өлең ба? Иә, сол. Осы сорды өзім айтып қойдым әшейін мен. Менің ауызым ше, андай ше. Так, бері келесі әріп. И. И бұл қой, бұл қой деп сөйледі. И деген болған жоқ қой қайда енді. Чи, ч, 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 ч. Сіз маған әлі ұнамай отырсыз. Бетіңізге айтайын сізге ше. Қарамаңыз, маған қарамаңыз тұр. И. Раз, и два, и три. Ойбай! Сенің аузың жабылып қалды ма құрсын? И. Мә, прикинь. Интаки. Оны қайдан алып шықтыңыз? Игага. Қалай, қалай? Игага, ига, игага. Уже айтыс кетіп жатыр ағайын. Игага, ига, игагай, игага, ига, игагай. Келесі әріп. Үгагай, үгай, үгагай. Бүкіл әріпті солай бітіресің ме? Үкілі кәмшат. Бөлексің сен. Тұзың дәмі шығады ғой даже. Үмітім гүлім, гүл гүлім, Иран бақтағы бұлбұлым. Келесі әріп. Келесі әріп. П. Пигагай, пигай, пигагай, пигагай, пигай, пигай. Бір, екі, үш, маған қара. Сен ар жаққа қарама, родной, еркексің ғой. Сіз әйелсіз ғой. Ортасы жоқ болсын да. Бір, екі, үш, П. П. Папитоны айтпайды, принципиально айтпайды. Ал не істейсіздер? Ал принципиально айтпайды соны. П. Пусть всегда будет солнце айтпайды, ал не істейсіздер ал? Ал, ал, қинал. Бір, екі. Ақ, бақ, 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 қандай ғажап, е? Ай, ты лучше. Бір. Қалай? Папа деген. Қайдағы папасы? Бағана е деген кезде елім деп өткізгенбіз. Екі. Үш. Все, шапалақ. Чемпион! Мына сізге берейін. Рахмет сізге. До конца қатысқан үшін, апа. Неге боқтап кетіп бара жатсың да? Мен шешемде жұмысыңыз болсын. Алсай нан, алсай, родной. Ойынның чемпионы, құрметті ағайындар, қайқа, қайқа. Кім, кім еді? Кешір. Манас, в общем, Манас, саған осы мынау бүгінгі тойымыздың термосы, термос несі? Термос қой негізі, термосы. Сосын мына 5000 теңге жаңа кім еді, біреу алып келді. А, ойбай, жігіт жолдас, сен сен бе едің, иә? Сен бе едің мына 5000 теңге алып келген? Жоқ, мына 5000 біреу алып келді. Ә, сіздер емес пе еді? Ә, ана кісілер 5000. Қалай? 10 000 бердім дейді. Не қыл дейді? 10 000 бердім дейді. Оны ұмыт, оны саған ешкім алмайды оны. Мә, жігіт жолдас, аман қалдың, ботам. Е, айтпақшы, қай аман қалған емес? Әкел ана 5000. Мынаны кімге, неге берейік, жаңағы құдағиға берейік, а? Иә, сөйтіңіз. Ой, мә, мә, екеуін де алшы, мә, мә. Құда жақтарға беріңіз, құда жақтарға. Қандай ақкөңіл жігітсің сен ше! Технично менің қалтама салып жібермейсің ба? Осы мына 10 000 теңгені өзіңе алам жігіт жолдасының атынан, мына 5000-ді ана құдағиға барып беріп кел. Ау. 10 000-ды ана кісіге беріңіз. Не деген ақкөңілсің сен! Сен мына түрмен пітір садақа берейін деп тұрсың ғой, білесің ба? Бер, көңілің көңілің нетпесін, орнына түссін. Шапалақ соқпайыңыздар, Манас чемпион! Досым шақырады Алматыға. Білесіз, достарым көп Алматыда. Жүр, досым, айналамыз. Бәрекелді! Ал енді, құрметті қонақтар, біз мерекемізді онымен жалғастырайық. Мен бүгінгі тойымыздың төріне осы залда отырған барша мамамыздың да, папамыздың, екі жасында бүкіл жолдастарын, бәрін бірге шақырайын деп тұрмын. Сіздердің қошеметтеріңізбен біздің мамасы мен біздің марқұм болған әкеміздің барша жора жолдастары, класстастар, коллектив, класстастар, сынып